Құрметті театр сүйер қауым, Хадиша театрының қадірлі көрермендері, кейіпкер бағдарламасының бүгінгі қонағы, театрымыздың актері, режиссер, еңбек даңқы төсбелгісінің иегері, театр, тарих, тағылым және Алтын керегелі айна терезелі театр атты кітаптардың авторы Әбуов Самал Қадерұлы. Қош келдіңіз, Самал Қадерұлы. Алтын керегелі айна терезелі театр атты кітабыңыз көпшілік қауымға жол тартқан екен. Құттықтаймыз. Осы кітап хақында сөз қозғасақ, кітап жазуға не себеп? Өздеріңізге белгілі, біздің киелі шаңырағымыз 1993 жылы 16 желтоқсанда Мұхтар Әуезовтің Қарагөз қойылымымен ашылған болатын, режиссері Жамбылбек Есенбеков. Сол кезде осы киелі шаңырақтың ашылуына байланысты Дәулеткерей атындағы Мәдениет және өнер институтының жанынан жас кадрлар дайындау мақсатында режиссерлік бөлім ашылды. Біз сол оқу орнының түлегіміз 93 жылы жаңа 16 желтоқсанда осы театр шымылдығын ашқан кезде үлкен буын актерлермен бірге қатар сахна төріне көтеріліп, көпшілік сахнаға қатысып, сол 93 жылдан бастап күні бүгінге дейін театрдың болып жатырған оқиғалар, үлкен буын актерлар, орта буын актерлар, жалпы олардың еңбектері бәрі көз алдымда. Ойыма түскен кезде кейбір сәттерді қағаз бетіне түртіп отырдым. Кейін қарасам, біраз дүние жиналып қалғанын байқадым. Кітап қылып шығарсам деген ойда жүрді. Сол енді 2018 жылы ойлап жүрген сәтімде елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы шықты. Сол рухани бағдарлама жаңағы аясында, оның ішінде жаңағы рухани қазына, өнегелі құндылықтар деген бағыттар бар екен. Бұл яғни осы өңірге еңбек сіңірген, еңбек еткен адамдардың еңбегін насихаттау, шығарма жазу деген сияқты. Елбасының жаңағы бұл рухани жаңғыру бағдарламасы менің өзімнің ойымда жүрген, қиялымда жүрген жаңа кітап шығару ойыма үндес келді. Ол маған тың серпіліс берді десем де болады. Сол бүкіл жинақтаған, жазған дүниелерімді 2018 жылы театр, тарих, тағылым деген алғашқы кітабымды шығардым. Өзіңіз білесіз, жаңа бағана сөзімнің басында айтып кеттім ғой, 93 жылдан бері қаншама адамдар еңбек етіп жатыр. Олардың жалпы актердің жаны өзі кішкене нәзіктеу келеді, оларға бір азда көңіліне серпіліс беру керек деген сияқты. Сол бағытта мен көбіне мына жазған дүниелерімді бір жағынан жаңағы республикалық, облыстық газет беттеріне мақала етіп беріп жүрдім. Енді біздің былай қарап отырсақ, өмір болған соң жаңағы осы театрдың алғашқы шымылдығы ашылған кезде алғашқы директоры, үлкен әнді шырқаған кезде 7 қырдан асатын кәдімгі дарынды актеріміз Амантай Сұлтанғалиев, сонымен бірге фантомименің хас шебері Зефил Ситтиков, үлкен нар тұлғалы, үлкен рөлдерді сомдаған Сайлау Сембаев, қайталанбайтын тұлға деуге болады, Телман Имашев ағам сияқты қаншама асыл азаматтарымыз дүние өтіп кетті. Бірақ дегенмен де кейін жас ұрпақтар, жас буындар келіп жатады. Олардың естеріне де осындай адамдар еңбек етті, осындай біздің үлкен аға буын актерларымыз болды деген сияқты. Сонымен бірге тағы сөздің арасында айта кетейін, қаншама осы театр сахнасында еңбек еткен Мықтыбай Жылыбаевты айтып кеткім келеді. Сосын енді бер жақта былай театрдың ішінде өнері жаңағы шығармашылық ұжыммен қатар сонымен бірге техникалық құрамда бар ғой. Солардың бәрін қалдырмай жаңағы осы кітап бетіне түсіруге ыңғайландым. Мен еңбек жолым негізінде мынау
осы 97 жылы Батыс Қазақстан облыстық қазақ драма театрында басталғанмен, әр жағында әскерге кетіп, әскерден келген соң 1998 жылы Серке Қожамқұлов атындағы Жезқазған музыкалық сазды драма театрында еңбек жолымды бастадым. Енді ол жаққа бара қалсаңыз, мынандай бір сөз бар. Бұл арқадағы, шалғайдағы театр емес, маңдайдағы театр деген елдің арасында керемет сөз бар. Кезінде енді ол жерде жаңағы үлкен ұлт жанашыры, қоғам қайраткері Өзбек Жәнібеков ағамыздың жаңағы сол кісінің ықпалымен Мәскеуден Шипкин атындағы түлектер шақырып ашқан театр. Сол театрда жүргенімде үлкен жаңағы Шипкиннен бітіріп келген халық әртісі Досжан Жанботаев, Серік Бұлғақбаев, Қоныс Бегайдаров сияқты көптеген ағалармен еңбек етіп, олардан тәжірибе жинақтадым десе болады. Сол ойымда жүргенде мінекей сол сияқты мына біздің де ел арасында бір жақсы сөз бар. Біздің осы киелі шаңырағымыз туралы. Бұл алтын керегелі, айна терезелі театр деген. Соны екінші кітабыма арқау еттім. Сөйтіп, биыл 2020 жылы осы екінші кітабымды шығардым. 2015 жылы Мәскеуде өткен Чехов атындағы 12-ші халықаралық театр фестиваліне қатыстыңыз. Сол фестиваль аясында өткен әйгілі кино, театр майталмандары қатысқан шеберлік сағатынан не түйдіңіз? Өзіңіз жаңа айтып өткендей, 2015 жылы Мәскеу қаласында Чехов атындағы жаңа халықаралық театр фестиваліне сондағы жас режиссерлар лабораториясына қатысып, үлкен жаңағы Андрей Кончаловский, Кама Гинкас, Виктор Ижаков сияқты үлкен шеберлерден сабақ алдым. Бұл менің өмірімдегі ең бақытты кезең десем де болады. Себебі қазіргі режиссерлік, актерлік өнердің бағыт-бағдары, қазіргі жаңағы заманауи қойылымдар деген сияқты қаншама сол шеберлік сабақтарын алып, өзіме біраз дүние түйіп қайттым. Сонымен бірге 2018-де мынау Татарстан Республикасы Қазан қаласында Наурыз театр фестиваліне де қатысқан болатынмын. Онда да сол біраз дүниелер өзіме ой түйіп қайттым. Мен бұлардың бәрін бір жинақтап, болашақта бір кітап шығарғым келеді негізінде. Режиссер аға, кәсіп ретінде қарайсыз ба, әлде өнер туындысы деп пе? Сіз үшін спектакль деген не? Біз актер болсақ та, режиссер болсақ та бір бақытты жандармыз деуге болады. Себебі біз өзіміздің ойымызда жүрген дүниені сахна арқылы көрсете аламыз, сахна арқылы айта аламыз. Спектакль деген бір ол да бір кішкентай сәби сияқты. Өзің жаңағы енді драматургия, жаңағы драматург жазып келген дүниені оны ары қарай өзіңнің жаңағы ойыңда қорытасың ғой. Сондықтан да оған да бірнеше күйіп пісіп, жаңағыдай соның қазанында қайнап, сөйтіп дүниеге алып келеміз. Әрине, ол үлкен өнер туындысы. Режиссер ретінде кімнің методикасына жүгінесіз? Біздің жаңағы Дәулеткер атындағы өнер институтын оқыған кезінде ұстазымыз біздің Айман Сейсенғалиқызы Қуатова, Қазақстан Республикасының мәдениет қызметкері, және сонымен бірге қазір Ғабит Мүсірепов атындағы академиялық театрында еңбек етіп жатқан үлкен ұстаз ағамыз, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Мұрат Ноянбайұлы Ақманов. Сол кісілерден алған тәлім-тәрбиемізбен жаңағы көбіне өзіміздің кәдімгі Станиславский жүйесімен еңбектенеміз. Сұхбатқа дайындық барысында шығармашылығыңызды зерттеу кезінде Хадиша театрында көбіне комедиялық және ертегілер көп қойылған екен. Ал классикалық туындылар қоюға не кедергі? Классикалық туындылар қоюға не кедергі дейсіз ғой? Мен негізінде біздің ұстазымыздың айту бойынша негізінде кішкентай дүниелерден бастау керек қой, ертегіден. Сөйтіп ол
жайлап жаңағы драма, комедия, әртүрлі жанрға ауысып дегендей. Енді классикалық деген бұл енді әркім өзінің күшін байқау керек қой, былай қарап айтқанда. Оған бір пісіп жетіліп келу керек деген сияқты. Сондықтан да мен жаңағы ең алғашқы мынау Қошқар мен Теке деген кішкентай балалар ертегісінен бастадым. Кейін жаңағы драмаға ауыстым. Жеңішкүл Өзбекованың Толғақ психологиялық драмасы. Сосын Сәбит Досановтың Тозақ шеңбері деген сияқты сондай қойылымдарды қойдым. Бірақ классикалық дүние қоюға үлкен дайындық керек. Оған бір ойым да бар негізінде болашақта. Театр сахнасында сіздің үлесіңізге тиген қанша кейіпкер? 97 жылы алғашқы еңбек жолымды бастаған кезде осы театрда Өмірбек Боранбаевтың Сотанайдың соңғы үйленуі деген водевильде Қоқайдың рөлімен алғашқы рөлді сомдадым. Содан бері қарасам 40-тың үстінде рөлдер сомдаған екем. Жаңа үлкені бар, кішісі бар, оның ішінде ертегісі бар деген сияқты. Енді әр рөлдің өзінің бір ерекшелігі болады ғой. Жаңағы ол енді былай қарап тұрғанда негізінде өзімнің жаным көбіне комедияға жақындау. Әсіресе мына Георгий Хугаевтың Қиқарлар деген комедиясы бар. Соны ойнауға асығып отырам, өзім сағынып жаңағы. Өйткені онда менің партнерім, осы әріптесіміз, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ербол Есендосов. Екеуміз ойнаймыз. Қазір техниканың дамыған заманы. Ендігі 30 жылда театрды қай деңгейден көресіз? 30 жылда кейін театрды мен ойлаймын, кейде де мен ойымда да болады. Бірақ дегенмен де бір заманның бір өзінің бір уақытпен үндескен бір сәті болады ғой. Сондықтан да ол кезеңдерде туындайды, бірақ бәрібір сол осы қазіргі көрермен мен актер көзбе-көз кездесіп, сол сәтке қайттан келеді деп ойлаймын. Сол қалады. Өйткені былай қарағанда да мысалы өзіңіз байқасаңыз, үйде теледидарды біз көбіне соңғы кезде қарамаймыз да ғой деген. Көбіне соңғы мына телефонға қарай, телефонның да өзі мысалы карантиннің кезінде басында қызық болғанмен кейін ол да адамнан кішкене жалықтыра бастады, былайша айтқанда. Сондықтан да қалай болғанда да көрермен мен актердің көз кездесуі ол үлкен жаңағы сәт деп ойлаймын. Самал Әбуовтың режиссер ретінде отқан немесе ұтылған кезіңіз болды ма? Ұтылдым, ұтылмадым деп ойлаған жоқпын. Бірақ дегенмен де өзімнің ойымда жүрген қойылымдардың көкейімде сайрап жүрген біразын сахналадым. Бірақ әлі де алда да ойымда жүрген қойылымдар бар. Солардың бірі мына қырғыздың драматургы Бурул Қалчыбаеваның Қоңырау деген керемет бір аңыз ертегісі бар. Ол Қоңырау дегендей қазіргі уақытпен, заманмен үндесіп келеді. Өйткені табиғатты аялау, адамдарға бір ескерту сияқты болып көрінеді. Сондай ойымда жүрген дүниелер бар біраз. Сіздің ойыңызша ойнайтын актер, ойланатын актер? Енді жалпы ойсыз актер болмайды. Сахнаға көтерілгеннен кейін бәрі де ол жүрекпен, тебіреніспен, күйзеліспен шығады. Оны енді өзіміздің басымыздан өткеріп жүріп қой. Кішкентай бір екі ауыз сөз болса да, соған қалай айтам, қалай оны көрерменге жеткізем деп біраз абыржып тұрамыз. Біз енді бұлай енді бақытымызға орай қаншама осы театрда үлкен тұлғалар еңбек етіп, солардан сабақ алдық. Қазірдің өзінде де мысалы қасымызда мемлекеттік сыйлықтың иегері Сердеш Қажымұратов ағамыздан біраз жаңағы сабақ аламыз деуге де болады әлі күнге дейін. Өйткені ол кісі қойылымдар қойған кезде мен біраз қойылымдарында ойнадым.
мына сөз жастарына мән береді. Сөзді қалай жеткізу керек, оны астарлап жеткізу керек, қалай беру керек, тұспалдап қалай жеткізу керек. Сол жақтарына көбіне Сердеш аға өте қатты мән береді. Жаңағы бұлай да мысалы әріптестеріміз сонымен бірге мына Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері Бибігүл Мақсұтқызы, ол да мысалы әрбір сөзге, ойынға, партнермен жұмыс жасауға мән беріп отырады. Тағы бір өте бір еңбекқор актрисамыз, ол да Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері Бақытгүл Хабиқызы Жақыпова. Ол кісі де ол өте еңбекқор. Ертегі демейді, үлкен қойылым демейді, кез келген рөлге түседі, және рөлді алған сәттен бастап ол жанкешті еңбек етеді. Қоғамға көз сала отырып, неден қорқасыз? Қоғамға көз сала отырып, неден қорқасыз дейсіз ба? Мынау енді кеше жақын арада енді адам баласы ойланбаған нәрсе ғой. Бүкіл әлемді жаңа жаулап алған індет бізге үлкен үрей тұстады десем де болады. Осы індет сол қайталанбаса екен деп, сол үрей менде. Өнерде нені бағалайсыз, кімді сағынасыз? Өте орынды сұрақ. Өнерде енді менде барлық өнерді бағалаймын ғой. Бірақ дегенмен де мынау бұрынғы мысалы үлкен буын ағаларымыз болды осында. Қайыпберген Есенқұлов, Шақарбану Есенқұлова, біздің Гүлнәр Жақыпова өзіміздің ұстазымыз, Мұрат ағамыз, жаңа Хазима апамыз, солармен бірге сахнада жүрген сәттер, сол сағынам мен шыны керек. Енді қазір енді театр болғаннан кейін әр уақытта да жаңа толқындармен, жаңа буындармен өзгеріп отырады. Қазір енді театрымызға жаңа басшы, жаңа бас режиссер келіп жатыр. Мен ойлаймын, жаңа актерлар келіп отыр. Сол жастардан болашақта үлкен мынау індеттен құтылсақ, біздің театрымыздың үлкен тұлғалар болады деген ойдамын. Қай нәрседе мына жаңа бір сағыныш деп сұрақ қойып отырсыз ғой енді. Бұл кітаптың ішіндегі осы жазып отқан адамдардың бәрі сағыныштан туындаған дүние. Соларды ойыма түсіріп, есіме жаңа түннің бір бағында бүкіл мынау көшедегі қозғалыс бәрі тоқтаған кезде отырып, сағынышпен әрбіреуін сол жазып отырым. Ол енді сағыну дегеннің өзі ұғымның енді аясы кең ғой. Туған жерді сағынам, балалық шағым сағынам. Солай енді. Әңгімеңізге көп рахмет. Алдағы уақытта жазарыңыз көбейсін. Шығармашылық табыстар тілейміз. Қадірлі көрермен, назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.